Құрамында 1 грамм қанты жоқ, сырты қытырлақ, іші жұп-жұмсақ папа нан. Ол үшін бізге сұлы, күнбағыс, чия, асқабақ, мак, лен дәндерімен ұн, су, ашытқы, тұз, бал мен зәйтүн майы қажет болады. Ең бірінші термомикске хлеб 5 злаков тауып аламыз, сосын қадамдармен жасай береміз. Егер сізде термомикс болмаса, онда блендермен я қолмен жасасаңыз болады. Рецептіні төменде қалдырдым. Чашаға су құямыз, ашытқы, 2,5 минут 37 градус екінші жылдамдықты дайындаймыз. Ашытқыға ұн, тұз, сұлы, бал және 5 түрлі дәндерден әрқайсына 30 граммнан қоссаңыз болады, және де май қосамыз. Қақпағын жауып 2,5 минут қамырелейміз. Осы уақытта формаларды майлаймыз. Нанның әдемі пісуі формаға да байланысты. Менде қаңылтыр. Дайын болғанда май жағылған формаларға салып, әртүрлі дәндер, асқабақ, сұлы, күнжіт сеуіп сәндейміз. Бетін жауып 1 сағат 2 есе көтерілгенше демалдырамыз. Қысып тұрған пешке 200 градус 45 минутқа саламыз. Дайын болған кезде 5-10 минут суытып барып тураймыз. Денсаулыққа пайдалы әртүрлі дәндерден тұратын нан дайын. Ас болсын. Менімен болғандарыңызға рахмет. Видео ұнаса, лайк басуды ұмытпаймыз.